Қарағанды облысының бас полицейі Нигмет Исмагулов жұмыс сапарымен Теміртау қаласында болды. Алдымен полиция полковнигі қалалық полиция басқармасының ғимаратында биылғы жылы іске қосылатын жедел басқару орталығының жұмысымен танысты. В настоящее время мы располагаем двумя рабочими местами, дежурный помощник, и поставили за счет акимата видеостену с целью дальнейшей интеграции. Жедел басқару орталығына қала бойынша орнатылған 8 мыңнан астам бейнебақылау камераларының 3 мыңға жуығы қосылатын болады. Соның нәтижесінде тәртіп сақшылары қаланың криминогендік ахуалымен қоса білім беру ұйымдары және балабақшалардағы қауіпсіздікті де қадағалауға мүмкіндіктері болады. Жедел басқару және ситуациялық орталықтың жұмыстарын қадағалап, жақын арада іске қосуды тапсырған өңірдің бас полицейі полиция басқармасының мәжіліс залында жеке құраммен кездесті. Ондағы мақсат тәртіп сақшыларына ішкі істер министрінің қойған тапсырмаларын жеткізіп, қоғамдық қауіпсіздікті қадағалау бағытында міндеттер жүктеу. Әр қылмыстың артында адам тағдыры тұрғанын білесіздер. Сондықтан Талғат Қайырбеков жұмыстарды ұйымдастырыңыз. Сондай-ақ жол көлік оқиғаларының алдын алу жұмысымен жүйелі түрде айналысу керек. Статистикалық мәліметтерге сүйенер болсақ, Теміртау қаласында тәртіп сақшыларының атқарған жұмыстарының нәтижесінде ауыр және аса ауыр қылмыстардың саны азайып, денсаулыққа ауыр зиян келтіру, алаяқтық, интернет алаяқтық сияқты қылмыстардың тіркелуі төмендеген. Осы бағыттағы жұмыстарды жандандырып, қоғамдық орындарда жасалатын қылмыстарды азайтуды тапсырған департамент бастығы биылғы жыл министрдің нұсқауымен профилактика жылы болып жарияланғанын да еске салды. Как отметил министр, на основе этой работы диктатура закона, принципы нулевой терпимости, неотвратимости наказания должен быть постоянный эффект присутствия. Формирование правовой культуры, духе, закон и порядок, активное вовлечение общества в решение проблем безопасности, внедрение цифровой технологии. Талғат Қайырбекұлы, организуйте работу по улучшению результата оперативной служебной деятельности, обеспечивая участие всех служб подразделений профилактической работы. Теміртау қалалық полиция басқармасының жеке құрамымен кездесу соңында полиция полковнигі Нигмет Исмагулов қызмет барысында алдыңғы қатардан көрініп, лауазымдық міндеттерін адал орындаған бірқатар полиция қызметкерлерін марапаттады.